саламатсыздар ма құрметті оқушылар мен нөмірі қырық жетінші орта мектебінің физика пәнінің мұғалімі көрегенова тұрсынай қызымын. оқушылар сіздерден осы қазіргі басымызға төнген қауіптен аман есен өтуін тілеймін осы қиындықты бәріміз бірге жеңе білейік бүгінгі сабағымыздың тақырыбы кинетикалық энергия потенциалдық энергия оқу мақсаты механикалық энергияның екі түрін ажырата білу балалар мына қар, суреттен өздерің көріп отырсыңдар адам жұмыс жасап жатыр кірпіш көтеріп кетіп бара жатыр және әртүрлі қарапайым механизмдер жұмыс жасап жатыр кран кірпішті көтеріп жатыр бұл екі суретке қарай отырып мысалы мен менде жұмыс жасай аламын мен үйді сыпыра аламын немесе магазинге барып келе аламын ауыр бір нәрсені көтере аламын жұмыс механикалық жұмыс атқарамын мен сол энергия атқар сол жұмыс атқару үшін маған қандай нәрсе керек яғни мен бірінші тамақ ішіп алып барып жұмыс жасаймын ғой тамақ ішпесем сол тамақтан мен энергия алмасам мен жұмыс жасауға қабілетім болмайды өздеріңде де тура сондай қарындарың ашып тұрса сендер ешқандай жұмыс жасай алмайсыңдар яғни бізге жұмыс жасау үшін не қажет деген сұраққа сендер энергия қажет деп жауап бере аласыңдар сонымен бүгін энергия дегеніміз жұмыс жасай алу қабілеті екен мысалы қазір сендерге алдарыңда мына сурет көрсетіп тұрмын жаңғақ жатыр жаңғақтың үстіне балалар тасты қойып қойсаңдар жара ма үстіне әшен жаңғақтың тасты қойып қойдыңдар ол тас сендердің ана қойып қойған жаңғақтарыңды орындықтың үстіндегі жаралмайды. енді сол тасты жоғары қарай көтеріп барып тастап жіберсеңдер ана жаңғақтарыңды жарып яғни механикалық жұмыс атқарылады бұл жерде сендер тас пен жердің өзара әсерлесіп тұрғанын көріп тұрсыңдар яғни тасқа жердің тарту күші әсер етеді бұл жерде ауырлық күші жұмыс атқарды енді мына бір келесі суретке қарасаңдар сығылған серппе адамның қолымен ана жерде серппеге бекітілген шарик сығылды яғни ә, сөйтіп қолыңды тартып кеіп қалсаң шарик кері бағытта қозғалысқа түседі яғни механикалық жұмыс атқарылады әртүрлі ойыншықтарда мысалы пистолет атылған серппесі бірінші сығып алып атып келіп қалсаң ойыншық пистолеттер ары қарай атқарылады яғни жұмыс атқарылады бұл жерде сығылған серппенің жеке бөліктері бір бірімен өзара әсерлесіп тұр яғни өзара әсерлесу энергиясы бізде потенциалдық энергия дейміз таңбасы е пот ПОТ деген сөзді индекс түрінде қоямыз энергияның өлшем бірлігі балалар өздерін көріп отырғандай жұмыс джоуль болады яғни жұмыстың өлшем бірдей себебі жұмыс атқарылып тұр сонда жұмыстың атқарылу қабілетін көрсететін физикалық шама бізде энергия деп белгіленеді мына жерде дененің массасы м ж тұрақты шама ньютон бөлінген килограмм дененің массасының өлшем бірлігін өздерің білесіңдер килограмм хбж халықаралық бірліктер жүйесінде және көтерілу биіктігі жаңа тасты көтергендегі биіктік ол аш биіктік бұл жерде балар бір нәрсені сендер естеріңе сақтап қалыңдар потенциалдық энергия сонда м Ж, аш үш шаманың көбейтіндісіне көбейтіндісіне тең болып тұр тура осындай формула сендерде механикалық жұмыста бар тұғын а тең ф яғни ф тің орнына MG тұр бұл жерде сендерге ауырлық күшінің жұмысы тұр яғни энергия жұмысқа тең екен деп ойлап қалмаңдар бұл жерде потенциалдық энергия жұмыстың жұмыс механикалық жұмыс энергияның өзгерісіне тең болады келесі слайдқа қарасаңдар мына жерде мына өздерің көріп тұрсыңдар анау шарик аш деген биіктікте жоғары көтеріліп тұр жердің столдың бетіндегі биіктігі потенциалдық ненің деңгейі нөл жоғарғы жақта яғни төменгі деңгейде потенциалдық энергия жоқ ыыы себебі биіктік жоқ ал қандай да бір биіктікке көтерілгенде оның потенциалдық энергиясы MGH болып тұр яғни жұмыс екеуі бірдей негізінде бұл жерде ауырлық жаңа айтып кеткендей ауырлық күші жұмыс атқарды яғни жоғарыға қандай да бір бектікке көтерілген дене жұмыс істей алуға қабілетті болып тұр сонымен балалар біз жұмыс деген физикалық шама мен, энергия деген физикалық шаманың бір біріне байланысын көріп тұрмыз бірақ екеуі тікелей бір біріне тең емес механикалық жұмыс потенциалдық энергияның өзгерісіне тең болады келесі слайдты қарасаңыздар денелер қозғалып шаңғыдағы дене қозғалып бара жатыр бала шаңғының үстінде сырғанап келе жатыр мына жерде диірмен ұшақ ұш, ракета ғой ұшып келе жатыр барлық дене қозғалыста денелердің қозғалу салдарынан туындайтын энергияны кинетикалық энергия дейміз кинетикалық энергия мысалы дененің қозғалып келе жатқан су суқ жылдамдықпен қозғалып келе жатқан су өзіне тасталған бөренелерді қандай да бір қашықтыққа жылжытып апарып бере алады яғни ағын судың кинетикалық энергиясы арқылы жұмыс атқарылады таңбасы е бірақ индекс түрінде кин деген сөзді міндетті түрде қоясыңдар е кинетикалық яғни бұл энергияның өлшем бірлігі де джоуль болады себебі жұмыстың өлшем бірлігі джоуль екеуінің байланысын көріп тұрсыңдар тура жаңағы алдындағы потенциалдық энергия сияқты кинетикалық да Ә, жұмыспен тікелей байланысты бірақ жұмыс дегеніміз кинетикалық энергияның өзгерісіне тең болады алдағы сабақтарда тағы да оны айта бастаймыз қазіргі біздің мақсатымыз міне кинетикалық энергияның қандай физикалық шамаларға тәуелді екенін көріп тұрсыңдар масса өлшем бірлігі килограмм дененің жылдамдығы өлшем бірлігі метр бөлінген секунд бұл жерде балалар метр бөлінген секундта көбейтілген кезде метр квадрат секунд квадрат дегенге мән бересіңдер кинетикалық энергия сонда кез келген дене кез келген дене қандай да бір массаға ие дене қозғалысқа түсетін болса яғни жылдамдыққа ие болатын болса оның кинетикалық энергиясы болады мына бұл жерде суретке қарап тұрсыңдар көлбеу жазықтықтан бір ө, массасы бірдей дене лақтырылған түсірілген сонда бірінші сурет пен екінші суреттің айырмашылығын таба аласыңдар ма балалар бірінші суретте көлбеу жазықтықтарыңның биіктігі сәл пәстеу екінші суретте көлбеу жазықтықтарың биіктеу яғни бірінші суретте дененің алған жылдамдығы сәл аздау екінші суретте жылдамдығы көптеу қай жағдайда қай суреттегі шарик ана білеушені көбірек ысырды яғни көбірек жұмыс атқарды өздерің суреттен көріп тұрсыңдар яғни дененің жылдамдығы көп болатын болса атқаратын жұмысы да көбірек болады екінші көлбеу жазықтықтан түскен шариктің жылдамдығы көп болғандықтан білеушені көбірек арақашықтыққа жылжытты яғни көбірек жұмыс жасады мына жерде кинетикалық энергияның неге байланысты екендігін өздерің суреттен қарап тұрсаңдар пайымдай аласыңдар балалар шарик көлбеу жазықтықтың бұл жерде биіктігі бірдей көріп тұрсыңдар білеушеміз бірдей тек қана күні көлбеу жасықтықтан домалататын денеміздің массасы әртүрлі болып тұр бірінші суретте масса кішкентай шарик екінші суретте оған қарағанда массасы үлкенірек шарик бейнеленіп суретте көрсетіліп тұр енді қай дене көбірек жұмыс атқарылатынын өздерің көріп тұрсыңдар қай дененің массасы көп болса соғұрлым жұмыс көп атқарылады яғни кинетикалық энергия дененің массасына және жылдамдыққа тәуелді болып тұр сонымен балалар қорыта айтатын болсақ бізде механикалық энергия деген физикалық шамамен таныстыңдар оның екі түрі болады екен потенциалдық яғни өзара әсерлесу энергиясы және кинетикалық қозғалыс энергиясы кез келген қозғалып бара жатқан дене қозғалып бара жатқан өрмекші де төбеден түскен жатқан ол да кинетикалық энергияға ие кез келген дене өзара әсерлесіп жатса потенциалдық энергияға ие болады мына қозғалыстағы денелердің қайсысының кинетикалық энергиясы көп екенін айта аласыңдар өздерің ойланып қарасаңдар мына суретте де қай тастың потенциалдық энергиясы көп бірінші тас қандай да бір биіктіктен аш биіктіктен екінші тас одан көбірек биіктіктен түсіп бара жатыр мына жерде қай машинаның кинетикалық энергиясы көп бірінші машинаның жылдамдығы көп болғандықтан сәл алға көбірек жол жүріп тұр екінші машинаның жылдамдығы оған қарағанда азырақ қай машинаның кинетикалық энергиясы көп екендігін таба аласыңдар балалар мына жерде енді соған байланысты есеп беріп тұрмыз массасы 10 грамм оқ 800 метр жылдамдық метр бөлінген секунд жылдамдықпен ағашқа тиеді оқтың кинетикалық энергиясын қалай табамыз бірінші берілген жазамыз 10 грамм халықаралық бірліктер жүйесінде ол килограммға айналу керек яғни мыңға бөлінді нөл бүтін жүзден бір килограмм болады жылдамдық 800 метр бөлінген секунд оны айналдырудың қажеті жоқ енді шешіміне кинетикалық энергияның формуласын жазып қойдық м е кин индекс ұмытып кетпеңдер м в квадрат бөлінген екі масса нөл бүтін килограмм болса мына жерде көріп тұрғандай жылдамдық сегіз жүз бұл жерде сегіз жүзің саны өзі квадратталады егер де сендер неге санды алпыс сегіздің квадраты алпыс төрт деп екі нөлдің квадраты төрт дәреже десеңдер өздеріңе ыңғайлы болады нөл бүтін жүзден бірді минус 2 минус екі дәрежесі десеңдер дәреже көрсеткіштерімен шығарған сендерге ыңғайлы бұл жерде мен сендерге айта кететін көңіл аударатын нәрселерің сегіз жүздің квадраты алпыс төрт мың алпыс төрт көбейтілген онның төрт дәрежесі болған кезде метр квадрат секунд квадрат деп қоюды ұмытпаңдар сонда ары өздерің өлшеуді білесіңдер сан мәнін жаздыңдар үш мың джоль оны мыңға бөлгенде үш бүтін оннан екі кило джоль потенциалдық энергияға мынандай есеп алып отырмыз жердің бетінен қандай да бір биіктіктен тастау керек ол потенциалдық энергияға ие болады сол биіктікті қалай табамыз потенциалдық энергия 25 бес джоуль е пот деп жазып қою керек мына жерде е деп жазып қойдық сендер қасына индекспен п деп қойыңдар Пот деп ә, массасы нөл бүтін яғни жарты килограмм табу керек биіктікті потенциалдық энергияның формуласын жазып қоямыз да сол формуладан стрелканы қойып ә, биіктікті табасыңдар өздерің көріп отырғандай биіктікті тапқан кезде қасындағы м мен ж көршісі бөлшектің бөліміне жазылады потенциалдық энергия алымында тұрады сонда 25, бес мына жерде артын бөлімінде 5 деген сан шығып тұр килограмм метр секунд квадрат немесе ана метр секунд квадратты сендер жетінші класста білмейсіңдер ньютон бөлінген килограмм деп қоя беріңдер сонда килограммен килограмм қысқарып кетеді джоульді асқан кезде ньютон көбейтілген метр ньютон мен ньютон қысқарады 5 метр қалады кез келген есепті шығарғанда балалар ең бірінші сендердің көңілдеріңе көңіл аударатын нәрселерің өлшем бірлік қайталап айтамын метр бөлінген секунд квадратты ньютон бөлінген килограмм деп алыңдар ньютон бөлінген килограмм деп алған кезде килограмм мен килограмм қысқаратындығын бұл сендерге сендерге үйге тапсырма ретінде беріп отырмын өлшем бірлікке мән берсін деп енді мына жерде суретті көріп отырсыңдар оған маған айтудың қажеті де жоқ сендер өздерің қорытынды жасайсыңдар потенциалдық энергия деген қандай қалай анықталады қандай кезде дене потенциалдық энергия ие болатындығын айтуларың керек келесі суретте өздерің қарап отырсыңдар бұл суреттерді маған өздерің кері байланысқа түскенде жазасыңдар қандай энергияға ие болып тұр мына көріп отрған суреттеріңнің ешқайсысын мен ештеңе деп айтпаймын айтуға міндетті емеспін сендер өздерің қандай энергияға ие болатынын маған жазып бересіңдер кері байланысқа Ватсапқа жаза беріңдер жауаптарыңды мына жерде балалар энергия сонымен бүгінгі физикалық шамамыз өткен энергия яғни оның екі түрі бар механикалық энергия өздерің көріп тұрсыңдар анау ұшып бара жатқан дене Ә, жалмауыз кемпір ұшып бара жатыр ма кинетикалық энергияға ана жерде садақ тартылып жатыр потенциалдық энергияға бұдан басқа механикалық энергиядан басқа алла қаласа сегізінші сыныпта сендер ішкі энергияны өтесіңдер ол мәселе келесі біздің сегізінші сыныпқа қалдырамыз сонымен біз энергия тақырыбын негізгі механикалық энергияның екі түрі болатындығын танысып болдық енді сендерге есеп беріледі оқулықтағы осы параграфтың соңындағы есепті сендер жазып түсінбегендерің болса маған қа жазуларыңа болады мен сендердің жаңағы суреттерге жауап бергендеріңді және қалай жұмыс атқарғандар қандай есеп шығарғандарыңды тексеріп көремін тыңдағандарыңа рахмет